жылыжайдың шығынын естіп, ол шашпа кәсіп екен деп шошып кетпеңіз. Істі үй жағдайында да дөңгелетуге болатын Самат Сұлтанов дәлелдеп отыр. Бастапқыда 4 сотық жерге кәдімгі қолда бар ағаштан жылыжай салған азамат. Қазір көңілсізбей жеміс жидеген өзі жеп қана қоймай, пайда тауып отырған жайы бар. Үйден телевизионда құтына өсіп жеп жатырық. Менің мемлекетіме 500 мыңдай ақша салып, содан бастап 4 сотықтан. 1 сотық жылыжайдан мені қойған сияқты кішкене пеш қоятын болса, пәтер қоятын болса, айына 1 тоннаның есі көмірген отырады. Ол біз жақтарда көмірдің бағасы қазір 30 теңгені көміргенде, бірақ одан көретін пайда, мысалға жақсы қарайсаңыз, тілін тауып қарайсаңыз, сол 1 сотықтан 500 мыңмен 1 миллион теңгенің аралығында табыс алуға. Самат Сұлтанов желідегі парақшасында білгенімен бөлісіп, үйретіп жүр. Қазақстанның әр түкпірінде, тіпті Ресей, Өзбекстан секілді көрші мемлекеттерінде